Ұлыбританияның Дербшир графтығында өзен бөгеті бұзылып, 5000-дай адам эвакуацияланды. Тодбрук су қоймасындағы бөгеттің біраз бөлігі зақымдалған. Оған бірнеше күн бойы толасы жауған нөсер себепші. Резервуардың сиымдылығы 1 миллион куб метрден астам. Егер ол жарылса, жергілікті Гойт өзені арнасынан тасып, қаланы су басады деген қауіп бар. Жергілікті синоптиктердің хабарлауынша, сәрсенбі күні 1 сағатта 50 миллиметр жаңбыр жауған. Соның салдарынан Британияның солтүстігін тасқын жайлап, жолдарды су шайып, көпірлер қирады. Бұл жағдай қазір қала тұрғындарын эвакуациялауға кедергі келтіріп отыр.